эфирде элесейдин радиосунун кара чай бөлүмү көнүз ашкы болсо сыйлуу жамагат көзүлү берөөбүзнү баштайбыз быйыл 15 он бешсинде мақтаулы мактаулуу кызы белгилүү жазуучубуз байрамукланы халимат туугалы жүз жыл болот халиматтын халкыбызга койган тиң казынасы адабиятыбызга кошкан чыгармалары өлүмсөзд эле миллетибиз жашаса ана тилибиз да жашарыкты ана тилибиз жашаса халиматтын чыгармалары да жашарыклы Бүгін бүгүн байрамуклан халимадын шығармаларынан бірін беребіз, Тыңлағыз әріу бай тилла жазылған терең маганасы болған хапарга тышыруну хапары жашчык үйгө киргенде не титиредиң депми сураса титредим калдым есем да билмейми титиреген да болурму Кім біледі? деп тышыру сағышыл айтып сөйлөшө тұрған сөзүн да унутканча колунда түртмүрт мен ана алдында алаша шиндикчикке олтуруп дуньйяны башында ол әте тұрған іштен басқа сағышым болмағанша, көзлериме қақмай қараймы. тышыруа қолында шинеми оғы секин біледі. Қайғысы болып, аңғамы есі кеткеннен, үйде кіші адам олтуруп тұрғанын да билмегенчады ари ой саласа дедім, мен сөз башылап. деп тышыру бір буруллу кубанчы болганча да жарып жуап берді Тудуғыма, жашы кызым барды Оғай, жаңызды, деп ол мыдах айтып дауыл қатын алмай сабилери болмаймы тұрлықты. аны сабилери болурла мен төгерегиме жиярма, ала амма тауру айт деп тілерле деп тағы да жарық болды. алая мен чырт тауруқ таурух белмеймі? Бұл бу тышыруу капсаатта бір кесектіні мындан алды, асырымыдактан көз көлтүрмөй турган тышырууду дей аллак түлсе ол ким да танырча жарык болду ичи жарыганны тышы да жарый көрөмү деп көлүмө келди аладагы да быягы халына кирди башланган сөзгө кайта мен керти да титиреген болур эдим жашчык үйгө киргенде көзүмө бир улуча көрүнгөн эди аны алай көргөнүмдө жүрөгүм чанчты дейми бир ол улу болуп окуу билим алып үйлөнөрне ашыгамы мен да тудукларыма араларында картлыгыма ашырлық әдім. Қалы есе да мен аңлай алмайма дедім мен аңа. анала балаларыны улу болукларына сиз а? сен түз айтаса мені да бар еді аллай заманым алая мен чеккен кыйыллыкладан бері дерге күрешсе да де, ол сөзін тауса алмады коллары түртмүрт эте быягы сагышка кірді дуньяда жашай калы эсе да білмегенше болғаны белгіледі мен да аны сынап қарадым. замансыз қартлық, чырайлы арюү бұзғанды. бұзғанды. эли элиден артық жыл болса да саны қолы арүү қымылдайды. үйнү ичи керсіз, тап жарашыпты Ишні сүйген, ақыллы тшыруу болғаны белгіледі. алая жүрегінде бір уллуу қайғысы бушуу болғаны да сезілепті. Қайдан білген, адамның не қайғысы, не сағышы болғанын. мен элге ишимба келіп бу танымаған адамымда қонақ болгонма Ол мені әдетте че әрі қарап, саудыну сабағын жиғаннан сұра, бияғылай ойу тигерге олтырды. Мен да ішім болмай, столыны жанында олтырып, қабырғада сұратылаға уа-уақ көз жеттіремі. Бір талай сұратта да бір келбетлі әркіші, 17-18 жыл болған ол әркішіге ұшаған бір жаш, 11-12 жылда ча бір қысшық көрінеділі. Қонақпай тұшыру, аты сурат болғанын артта білдім биягыллай терен сағыштады. аны өмірде іші шарғанды дейалық түлсе иши жоқ итлені суға элтир мен да аллайым болып, башыма көп затла келділі. Сұратыны суратыну қар харнени білерге сүйдім. ол өмірді алай тыңлауық болмас эш Аны бір қайғысы қайғысы болғаны болгону хакты оа аны білерге керекті. аллай ақылыны башыма келтіргенім үчүн кесім-кесімі көріп болмадым не барды деп кесі-кесі көжепсиндим кесиме бирөөнү жашоо блада кайгысы сагышы блада жазыксынууң бла болушургамы излейси кимге керект жаз Кеші жүректеген біліп, башқалаға жайырға ма излейси кирли ішті ол жоогум аллай сағышыла башыма көп келділі. алай болса да бүгінді білелмай барама кесіңі үсіңнен бір хапар деп менге сұратқа алай айттырған не зат Бұлай тілекіне ол чырт сақламағаны белгілі болды. аны эте тұрған иши колунан жерге түшіп, беті түрлене менге қарады. алая мени не нешиң барды мені жүрөгими теренине қарарға үйіме келген исең үйімде отыр деп менге хыны етмеді Бетінде бір қанышаны қалмағанды, күштен бұттан буттан сен мені хапарымы эшитмегенмисе деп сорду түзі мен аллай соруунуа саклама едім ол ана айтқан халы мені төппе түктерим өрге барды Мені алай болғанымы, ол башқа түрлі аңлаған болыр еді, бетіне қызыл орды. экибиз да жунчудук тапсыз түштік. Бұ көз көзүүчүктө сұратыны жашы ешіктен керді. аңа бір 11-12 жыл болған болыр, аны келгенине қуанғаны белгілі бола сурат ол олтур аша ашамай кеткенсе ма сен сүйүүчүчүгүндүр -үші чын деп аллана салды «Анам, мен ач түлме сен хаманда менге аша деп тураса мен қаллай ұллыма деп кесін анасы ба теңлештире аны қатына сүйелді. ма экибиз да теңбіз, мен ашамасам улу болукмедим бүгін школда қабырға газетін шығарғанбыз деп жашчык шығып кетті ол кетти биз быягылай жунчудук тыңлауну ийдик саат жарымчакланып олтурдук экибизни бирибиз аузынан бір сөз шығармайды ниэсе седа бір ауыр барды мұны үсінде деп көліме келді. Білерге аласын менге тұншылық бермейді. алая не етеріксе? Сұрат эн та аузына пашот басқанша болғанды. Шыдай алмай эшикке чықтым. көз байланғанды оромлада электролампала жанғандыла. Әліні ортасы таба клубну қатында болыр, бір жырлаған таушыла келеділі. бир тауны тауну бир мені караче чиркесем деген жырны бір да қайдам не айтайын солдатны сақла деген жырланы мақамлары эшитилед ле жашыда алабла болыр? арбазда біраз сүйелгеннен сүйөлгенден сора ызыма кердім. Сұрат сурат иңирге сала тур еді. мен да быягы столну катына олтуруп бош қағыт шықта, төрт күн төрткүн мөрткүл сызчыкланы тартамы мычымай суратны жашчыга керді, ол кезни школда ишилеринин үстүнөн хапар айтты сора біраздан аздан жашчыга үйге шықты. мен да чуклай алмазлыгымды да біле тургалай орныма айтсаң жатар эм дедім сұрат саутуну башында арюу жиғаннан сора лампаны да чуқлатып қатымда қатымда орындыққа жатты Бір кесек тургандан сора «Сені жұқын келемеді» деп сорды. жуку не да менден эректи дедім. Танымаған адамың элсе да адамга бир бирдей айтсаң жеңілленгенше қайғың чачылганча боласа. айтар зат болса ова, оттан жалыннан да шыққан адам, Айтырзат зат табады деді сұрат. хо ол ачка забаттан бері аллай көп болғандыла. кыйыллыкны өсіне да бір терс еткен затың болып, аны үшін ақылың сенге беді шетіп турса азап деген олды. Кесі кесе кесіне бедиш этерик адам терс атыларык Мен ақылымда акылым да алай эди сен сіз, деп аннан сұра жоқ айта алмай тірелдім ол тукум не чүйрөзат этерге келді еді хо жаным мен д эин хо жаным мен мен эткенни жауымда, мен, мен жауымда етмесін алая элде мені аны үшін кіші аман көрмейді деп сұрат тап кубанарак та айтты адамла алай оғына касылла адамны кесе ақылы кесіне тыншылық бермеген уа ол айтқаның түзді, аннан қиына жок көрөме алай болса да үйдөгүсинин артын бір күн еткен адам неге да дамай, не етсін ол қазауат біздің жашообузду қатыштыру үшін қалмағанды, дедім мен сұратыны не үшін башлағанын да билмегиндей үйле да шахарла да элле да ділі. Мені мени үйдөгимуа менге ким берсін? Мені үйдөгими унуттуруу зат дуньяда жокту кім айт кім багар жүрекке түшкен жараланы о затла мені ақылым бүгін кесіме бедиш шетіп тұрмаз еді. аллах аллах сен да эшитмедиң мени жарсуому деп сұрат тамағына тығылған жыламықларын күштен тыя Менге сен ақылынан шашқанды деп көліңе келе болыр деді бу тышыруунун жылағаны тұқсығаны мені жүрек тамырларымы үзеді. Өмірде намысыны шериятны бұзмаған тышыруу қазауатыны кыыллыгынан қалы ийсе да кес-кесіне қаршычы бара тұрғалай бір тыйынчсыз затны етіп, ол зат ан тамағына тағылып тұрғаны аңлашынады суратны өсүнөн мен алқын алкынтоосу да жоқ білмесем де аны алай тыксыткан урушну болғанын Сұрат әсін жиған болыр эд башлаған қапарын айтырға сүйгенін билдим ата жұртқа заводну ал күллерінде, мені үт амадам қолына сауыт алып кеткен әді. андан сора әке айдан да жаңыз балам кетті. үйдө он жылдык кызчыкблакесим қалдым. кызчык аты да сұратқан әді, су суратча бірші кеді. Үйге келсе оа, аня анячыгым сен мені қат катчыгымда солу мен жумуш этейин деп мени солтуучан еді. керчси де ишни сүйген бір зат еді. тап бір-бірді кес тап бир кесі кесіме сәбиі болгонны мунуча болға еді деучен едім. аталары урушка кети жасшыққа жашчыкка кызчыкка да анакызны сақылағыз деп аманат еткен еді. жасшық кеті кетитебирегенинде да мені кызчыкка аманат еткен еді жарлы жанчык аланы аманатларын толтыру үчүн ол меңе этмеген дыгаласы жоқ еді. мыдах хөрсө ани ячыгым бир кобуз соксаң а деп мени кайгымы чачтыргынча коймоучан эди соғып согуп тебресема керти да кайгым чачылуучан еді. Руштан письмо алсақ кубанчыбыз сыйынып болмоочун еді. атасы да жашы да жазған письмолорунда жауны хорлоп сау эсен кайтарыкпыз деп жаза еди ой біз аңға бір инана едік бизне аскерлер жер жерді қорлайдыла деп эште едик алая жау ал көзүде алға уруп келгенін мен де аңлайма. аны самолетлары бизни элге бомбала ата ла ол бомбала элде нен кыйыллыны көргө көмдүлө көмділі. тогуз жыл июль айда еди бизни кысчык почтадан газетни да эки письмонда колуна кысып келе турганды Ол газетте ордерле бла соголаңаланын ичинде бизди жашчыкта болғанды. кызчык шығып келе тургулай Қалылы бомба Сұратны жылары тамағына тығылып сөзім бөлді. мен да аузымнан бір тұқым бір сөз чыгара алмай аныша болдым. бир тұрғаннан сора әс жыйып сурат тағыда да Жүрек обырды. ол бомба кызчыкка тийгенин жүрөгим билген қалай каалай барганымд қатына жеткенімді о мен аллахым хар ким үсүнө басынып тұр еди жаны саулай жетип үсіне кесімі атканымда кирпикчиктерин ачарга күрөшүп эринчиктерин кымылдатканча этти не айтар келген болур эди жарлы сабини мычымай алай догуна жан газетта газет да письмоло да колчугунда кысылгаллай тура аны көлтүрүп үйге келтирди Мені уа энди аны менден кабырлага алып кетет деген қорқу болмаса башымда бір тукум бір ақылым қалмады. кызчыкнын өлігі чыккынчы элде сыйлы картларыбыздан бері келді. Өрге тұрып хар ким орын орун біле ме ол көп сөйлешкені да есімдеді алая не сөлешкенін білмей едім бір заманда ол куржунунан екі письмону шығарды. Сұрат, жаным сені баш еңді жашың да бизни үчүн жалларын берген хабарла аысчы қалып келген писмоладай эди эле бу өліні үсінде баарыны ачысын бірден бирден айтабыз жыла жаным жыла бір-бірде жыламык да адамды сөңдүр Алайға алайга бары да менге акылынан шашарықты деп тұра болыр еділі. алая ақылы қалмаған, несінден шашарык еді? Бұшу әтерча, ачырча жыларча күйерча, қалмаған калмаган қызшықны қабырлаға алып кетеді деп қорқа едім. Жасшық бұла тасуа, ешті, ешті, ала қайры өледіле бош қапар болыр, ол сағышлан ете керіп, аннан сора жоғымы да білмей қалдым. Қызшықны өлісін шығара башлаған замалларында менге аны зор бұла ұппа еттіргерлерін түшімде че білемі, аннан сұра жоқ та білмейме. Бұл әлсіз қиылықлары әсіне түшіп қиналғаннан, Сұрат хапарын энтте бөлді. Кәчені ортасы болғанды. алая жуку менден тасты. бутышыруну қиылығы кесімі кыйыллыгымча болғанды. Сұрат дагы да башлады андан сора ордунан қопмай көп заманы жаттым Хоншыларым, танышларым қатымнан кетмей қарап, мені ая үстүнө салдыла Кеші болушлук этмей үйіне ічінде кесім жүрүй баштаганымда нен да қойып, кызчыктын кабырына бір қарай алсам деп аны қайғылы болдым аны ала этер үшін не жаны бла да тирилерге ашыктым күн намаз бла тұрып қабырлаға атландым инан аңға қабырлаға барама деп көліме келмей ары баргалай аны көрүп коеркма дегенше ашыгып барамы кызчыкны көріп аңға атасыны кармашыны капарын да айтып экибиз де бірден жыласақ тынчыраак болор дегенше ону ула эте барамы кабырны катына жеткенимде да ал теле акылла кге ил қабірні көргенлей жоғымы білмегенше болып үсіне аудым. Адарғы ақылым башымда еді, алая қабірні құшақлап не эткенимди білмей, билмей колларым қазып казып тебредиле Бұ көзүчүктү үшікті эсе мені атым атыма айтып Қыз кызчык шақырады дегенше, дағы да жүрегім алы жаным көзім жарылса саби деймин тышымнан сене жетерге энди бір кесе қалғанды. сен де менге тансык болған болурса сабырчык бол барама дедім. дагы да мені атым айтып кычырдыла мен қобар ақылым болмай болмай, быягынлай қазама. ол сааттан бір күшілі қолыла, мені білегімнен тұтып, қабырдан бір жанны аттыла Ақыры ачудан не терімі білмей, ол адамны қолыларынан қан шығарғын тишлерим ла Ола менден күшлі көре едім, қабір қабыр хунанын шығарды ол ер кіші арүү айтып қолтығымнан тұта үйіме келтірді. Алая енді мен үйім деп не затқа айтырық ма? Иесіз, сабийсиз үйге, үй дерге боламыды? үйүмө ішіне киреми деп қорқама? алгыңы жашауым көзіме көрініп, шашарға жетеми Мені қабырладан келтірген кіші Бекер, мені болор жерімнен құтқарды бош құтқарды. Ақылың ичиңде тұрғалай, жарсып жашағаннан есе, өлген егеді. ол көзүдө көрген кыйынлыгымы баарында мен қайдан қайдан айталайым мычымай элибизни лемсала алдыла кече күн да көп үйдө жыламық теңңизче төгүле еді. адамланы кыйынлыклары менсиз да төппелері бла бара еді мен да бір кесек эс чыя башладым сау болсулла коншуларым мені бір күннү сансыз этмедилер ологай эскими жууган жоған эткен еткенді ала еділі. Кесім алаға барып ол тұра тәбіредім. тебредим кызчыкны қабырын ауа мені артта жаңыз, чыртта иймейеди эле Кесімді да кабырга аздан аз эте башладым. Білемсе, не үшін еттім алай атасы былай жашыны қабырларын да танымай, хаман аңға барып тұрғаныма қиналғанша бол едім. ах мен аланын кабырларын билсем эди да ма? барыңда бірден көл қалды болғыз меннен деп тоқтадым. Үйден шықмай түп болған кыйылыларым сұратлары бұл сөйлешіп тұруыны таптым лемсала элни башы түбүнө айландырадыла дуньяда не затла бола турганынан урушта адамларынын өсінен кешіні хабары жокту аланы жалларына қорқу хар кимни қайғыда тұтады. аны үстүнө да табылмай жүнчуа атам анам мені эртеден намазға үйретіп, аллахтан тілек-тілей тур деучү энедиле үй тамадам бла мен арттан артқа жашчықта, қалқозда ештеп, бек иги қайыр ала едік. насыбыма бек көп кері шүкір ете едім. нек десен, бір бири бирибизни жаша жаша едік. ала кеткелерінде кеткенлериндева аллахтан аланын жашауларына тілек-тілеп тұрдым. алая не келсін аллах тилегиме эшитмеди Әлі бізде өргөн ишке бара тұрған ол лемсаланы көрсем, меникилен да была бұшағым болырла деп бойлуларына тишлерим ла кадалырым да, сен не тәліксе қарусыз тұшыру, деп кес кесиме эскериэдим өлүргө коркупмутэем дейсе огай едім мен о саатта ама, жашчы оқып қапар айтады тышырууланып партизанға чыкканларынан Мені, мене не да неге керекті дегенче үйге кіріп қалған едім. Бір жолда башымы келчинде эле жаңыз жаңңыз шығып, чыгып таба табаатландым бара тургалай неге да абынып шығылдым. Қарағанымда аяғым бір кызыл шыбыққа илинип тұр еді. лемсаланын телефон шыбықлары жер бұла барады деп эштучен едім. Бір шексіз ол болыр деп көліме келді келди қарап кеші еслемегенімде эслемегенимде қыптым ба аны кестим кыйырынан баштлап білегіме шырмай жеңіл жеңіл алыма атлап баштадым ханс бийикти элден узак болған себеплү адам кымылдамайды алайбула километр шақлы жолыны барған болур едім улу сайлама еттім анын да бир жанын кесіп қатымда кобанга быргадым аннан сора көлім жүрөгм да көлтүрлүп жүрегім бір түрлі жарып елге айландым басып тұрған кыйыллыгым үсімнен кеткенше болып кесімі дерт жеттіргенге санадым Әліне ечі бұла қорқмай, үркмей, саным қолымда да тирилип келдим лем лемсала мені асмаққа асып койсола да қорқарық түледім. үйге қайғысыз келдім. артайла артайлада ол кече чарахат чукламаган едім. эрте аны үстүнөн қоншыларыма айтқанымда, ала сеэрсинген да кубангандай етіп, экинчи жол мені бабарга айттыла кыйылдык башыма түшкөнле мен кишиге көрүнбөгенче жаша Қоншыма барып ала да мен жасыңгандан есе, үйде олтурсам егеге сана едім. олтуруп та тұрдым. жүңе түртмүрт эте едім. инекке бұз оға қара едім. андан сора хар этерге канва тигерге үйрөнүп ала бла күнімі ашыра башладым. адам жылуыны, саби табышну мен бір күсе едім. аны айтырға да қиынды. ах саби жылуыны мен бір күсе едім. инан сен аңңа инек бузоун жаласа аңға суклана эдим хонш сәбилені алып әркелетірге, мені че алада насыпсыз болуқ тұла мен алсам че, кес кесімден тартына едім. асрарга бір кіші сабичик тапсам деп тады қалас еттім. алая артык сабийи кімні болады? Кім берликэди менге сабийин саби сәбей үйлі болғаларына кеч білдім. Қырт жылымда сабий жылуыны, сабий ышыкны күседім бекир заман заманы ба да болуша тұрды. Бір отын жарып келтирүүчүнет бир бірінекке аш салуучан эди Екі жылына наннан алға қатыны өліп, эртеги жаңыз қызында туру еді. Бір жолда ол менге, сұрат, біз экибиз бір болсақ тынчыраак боллук деді. деді. Бір сөз да үйге керіп кеттім. кеттим оа, жастыктны жибитип чыктым бекер да мені жүрөгиме қинадым деп кыйналган болур еді қалай этерем мен ол болумда башыма иш кимни кубандырарлыг ем кімге насип берерлік едим мен ол халымбла оғай мені была жашаым бир этерге излеген адам насыплы боллық түлді. саби саби күсеп өле тұрамады, деп кес кесме алай айттым ала есе, эрге барып сабийиң болгунч турурм едиң дедім дагы да кесіме адамны ұшандырып, аңға барып кесиңе тап заманда чыгыпмы кетериг едиң аннан ұллы амаллық бұла, аннан уллу бетсизлик болурму дуньяда деп салларым тітіреп, кесі-кесіме дағыда ұллы айып еттім. Бұл сағышладан баш түктерім өрге кобо едиле Алай етмеклігіні керақатлыққа сана едім. аллахтан кесіме өлүмнү не қадар тіледі месемді? Өлім бермеді. башымы суға атып кетерге да аллахтан коркома алай бла ашай жашы эсем да тұрдым. турдум адамла а сынадыла ала ала етселе, мен бүтүнде бек кыйналамын Қиылық басқан адамға қарып, жазық деген қалмай жол көргізірге, оны өтерге керек болғанын мен енді аңладым Бір қауымла, кел да бұла тұр тур деп да айта едиле мен емен кишиге ауырлық ауырлук жеттирге сүймей түп болған қиылыларымын мүлклерин қалай атып кетерем Бір қауымла, башыңа бирешеет энта алай қарт түлсе де едиле алая менин мені мени кесимденеге кім билерлик эди Мені түп болған үдегим көзүмө алдынан кетмей турганлай аланы орулуларына башқаны қалай салыр едім. Бір жолда бекер қиын жатады деп эшиттим аны мені эткенин қайтарыр үшін талай кере барып көрдім. Ол да мені разы етер үшін қабары келмегенлей да мен эткен затчыкланы қабарға күрешті. айдан көпні жатып үйіне қайтты сорадағы да быягылай оноу тие тұрды. алай болса да көрүнмөсе разы болғанымы аңа білдірдім. Білемсе, алғанша болмай енді, адамны үстінен мен көп сағыш этеми Қалай күчлүү дү адам деген зат кыйынлык мени нек өлтүрмөдү не құры мен меме? ал мен не болған кімге болғанды деп ақылым алы эеди алая төгерегиме игиэслеп караганымда меннин да улуу кыйынлыклары болганланы уруш құры мені үйдегімі түбетіп қоймағанды. мен бір қарусыз тышыруума алаядағы да та да қорлап, хорлоп энт жашарға сүйіп тұрама. Жашауыны сүйер үшін бір мұратың, муратың бір ишиң болурга білдім. Адамны ақылы білемен неден да күшліді. адам үшін мен енді отқа жалыңа да кирликми Сұрат сөзім бөлді, аны жуку қорлай болыр деп көліме келді. жук сорып деп мен да шум болдум жуклаймса деп сордуу сұрат мене жукламаганымы білдіргенімде хапарны аннан арысын айтып тебиреди Бір жолда хоншума бир кысчык туды. аңа кийимчикле да көре бардым кысчыкты қойныма алып уппа чуппа этерге көлім талпыды алая мені кыйылыгым аңа көчүп жашауын жашоон шекелле етіп коерыкча тартындым Үйге келгенімде о жылагаллай иңерге жеттим

атын айтқаныма айып етме бек арүө жашайбыз алая ол түп болған үйдегім есімнен, көзімнен кетмей, хаман ортабызға киргендей тұрады. адамлаба иги эттиң энди ышыгың болды дейт эле жашчык аңға өлген өлгөн атын мурат деп атадық. Бекір ақылы, адепли адамды Мені жүрек қалымы аңласа да менге билдирмейди уруш жуткан үйдегима мені жүрек жаыму күнде кечеде да ашайды халым алай болғалай, башыма не кеттім деп хаман кесими терстейми бекирче адамы дерге боллықты, ол мені алай толу аңламаса эндилеге мен шашарық болыр едім. адам көреме, адамға адамга эс әс бергенда алғанды. Бекір бекиркез тапсаатта қоштады, қой күтеді. Бір жаны булаба муратларыбыз улудула жасшық оқып, адам болып үйдегіленіп биз аны сабилери бла жубанч этсек дейбіз Көремсе, алла бір кыйынлык көріп, дағыда жашарға да езлейме. бір бир бирдеба көкке көккө булут чапканча быягы жүрегіме чабады жашчыкка қарап ұлы болғанын көрсем салыларым баштан аяқ титирейди уруш шығып, бұда ол жашчы эш та, аллах айтмасын, ол тукум кыйынлыкларны сынаған халкка уруш керек түлді. Урушқа ким каршчы есе мен аны биламын көп сатқа үйрөткенди Бір жаңыз ананы баласын оруш энди жуттурмасчы этерге керекті. Сұрат қапарым бошап, қалқуға керде. мен керпікті қысалмадым. Қара кечені қорлап, таң жарығы терезеледен қарады. сен да сурат анча жашауда жашауда та орныңы айырғансы. орнуңу сенге сеңе қалмағанды. қалмағанды аллыбыз жарығаннан жарый барады сиз байрамукланн халиматны тышыруну хапары деген Мұны ба біз біз биз бүйүңө берөөбүзнү бошойбуз бол болуңуз сыйлы жамағат